Алматы облысында бүтін бір ауыл тұрғындары елді мекенге бастап баратын жалғыз жолды өздер жөндеп жүр. Яғни халық жылда көктем-күзде ақша жинап, күрек кетпендерін қолдарына алып, ойдым-ойдым шұрық тесік жолдарды жамауға кіріседі. Айтуларынша әкімдікке жоқ дегенде жолды тегістеп берер деп бірнеше рет хат жазған, бірақ шенеуніктер іргелес отырған 100 түтінді округке кірмейді деп қысқа қайырыпты. Ақыры жергілікті биліктен күдер үзген ел облыс басшыларынан көмек күтеді. Бір қараған адамға көшеге құм төсеп, тегістеп, жолды жөндеп жүрген топ жалдамалы жұмысшы боп көрінуі мүмкін. Бірақ қолына күрек кетпенін ұстап, арба толы топырақ пен ой шұңқырды бүтіндеп жатқан ақкенттіктердің нағы өзі. Ал жөндемеске амал жоқ дейді ел. Өйткені бұл ауылға апарар жалғыз жол. Дәл осы жолмен күнделікті бала да, бала көтерген ана да жүреді. Айтуларынша әкімдік өкілдері ақкенттегі мәселені білет, бірақ барған елге түрлі сылтау айтып көмектесуден қашады екен. Тіпті жалғыз жолға күні қарап отырған 100 шақты түтінді округ халқы есебінде мойындамайды дейді ашынған ел. Бір жиналыс бірдеңе болатын болса, бел бұлақтың сасында жоқ дейді. Ол қалай жоқ? Талғардың соңына барсаң, вы прописаны бел бұлақ дейді. Мұнда келсеңіз, біз жоқпыз. Сонда біз Америкадан келдік пе? Ал енді көктемде, күзде мына жолды міне осы азаматтардың арқасы ақырын-ақырын өзіміз күшімізбен жөндейміз. 10 мыңнан 20 мыңнан береді жағдайына қарай. Мысалға мен 30 мың бердім деген сияқты солай. Мына соны көлікті жеке жалдап осылай ауыл болып өзіміз жол түзеп жатырмыз қазір. Әкімдік өкілдері ақкенттіктер көтерген проблеманы білет, әрі қазір ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін тиісті сараптама құжаттарын әзірлеп жатырмыз деді. Келесі жолда нақты ол жасалады деп айта алмаймын, өйткені ол елуде елу. Өйткені біз экспертизаға бірінші береміз, экспертиза дайын болған соң біз жол жасауға бюджеттік өтінім береміз. Егер де сол бюджеттік өтінімді мақұлдайтын болса, қаржы бөлінетін болса, келесі жылдың екінші жарты жылдығына жоспар. Егер де келесі жылдың екінші жарты жылдығына жоспарды кезеңге енгізбейтін болса, тотада ол 2025 жылдың бірінші жарты жылдығына қалады. Ал мәселесі күн кешікпей шешілуін қалайтын халық дәл осы күйде тағы бірнеше жыл өмір сүруі қажет секілді. Сондықтан олар бұл проблемаға облыс басшылығы назар аударуын сұрап отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Думан Сүлейменов, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.